Саламатсыздар ма, құрметті көрермен? Бүгін біз қайталанбайтын және қайталанатын комбинаторикалық элементтерге байланысты есептердің кезекті 7-ші есебін талдайтын боламыз. Бұл есептердің барлығы математикалық сауаттылықтан 9-ші сыныптар үшін ББЖМ-ға, ал 11-ші сыныптар үшін ОБТ кезінде пайдалы болады деп білемін. Сондықтан комментарий жазып, лайк басып кетулеріңізді өтінемін. Есеп. Ақнұр гүл дүкеніне барған кезде тек қана екі түрлі гүлдердің қалғанын көрді. Қызғалдақ пен раушан екен. Ақнұр 3 дана гүлден тұратын букетті қанша тәсілменен ала алады екен. Бұл жерде енді мына тұрған 2 деген санымыз, 2 деген және 3 деген сандарымыз кішкентай сандар болғандықтан ешқандай формула қолданбай-ақ бұл жерде шығаруға болады. Сонымен былай бітеді. Енді қарайық, жауаптары 6, 3, 5, 4 деген сандар болып тұр. Енді бұл жерде Ақнұрымыз 3 қызғалдақ ала алады, бір тәсіл, 3 раушан ала алады, екінші тәсіл. Одан бар 2 қызғалдақ, 1 раушан ала алады, үшінші тәсіл. Немесе 2 раушан, 1 қызғалдақ ала алады. Сонымен бізде бар жоғы осы 4 қана тәсіліміз бар. Ол есепте Д деген жауап екен. Кезекті 8-ші есеп. Есеп былай дейді. Айзат гүл дүкеніне барған кезде тек қана 2 түрлі гүлдердің қалғанын көрді. Қызғалдақ пен раушан. Айзат 5 дана гүлден тұратын букетті неше әдіспен ала алады деген. Бұл жерде жауаптарымыз 6, 10, 8, 4 деген сандар. Бұл жерде де формуланы қолданып, ешқандай басын қатырмай-ақ қойса болады оқушы. Сонда оқушы қалай жасайды? 5 қызғалдақ, бір тәсіл, 5 раушан, одан кейін бар 4 қызғалдақ бенен 1 раушан, 3 қызғалдақ бенен 2 раушан, одан кейін бар 2 қызғалдақ бенен 3 раушан, 1 қызғалдақ бенен 4 раушан. Сонда бізде қанша тәсіл шығады екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6 тәсіл шығады екен. Енді бұл жерде оқушымыз нені білу керек? Оқушы бұл жерде мына 5 деген санның қосылғыштарын білсе болды. 5-те 0, 0-де 5, 4-те 1, 1-де 4, 3-те 2, 2-де 3 деген қосылғыштарды білсе болды. Бұл есеп нақты шығып қалады екен. Кезекті 9-ші есебіміз. Ербол гүл дүкеніне барған кезде тек қана 2 түрлі гүлдің қалғанын көрді. Мұнда да сол алдыңғы есептегі қызғалдақ және раушан екен. Ербол 7 гүлден тұратын букетті неше тәсілмен ала алады. Сонда бір букетте бізде 7 гүл болу керек екен. Есепті бұл жерде ешқандай формула қолданбай-ақ шығаруға болады. Сондықтан тиімді тәсілін көрсетейін сіздерге. 7 деген санның қосылғыштарын жазып шығайық. 7-те 0, 0-де 7, 1-де 6, 6-да 1, 2-де 5, 5-де 2, 3-де 4, 4-де 3. Сонымен бізде осындай 8 тәсіліміз бар екен. Өз есептің несіне жауабында да 12, 10, 8 және 14 деген жауаптар бар. Бұл жерде бізде С деген жауабы 8. Сонымен 2 гүлден тұратын, 2 гүл қалған дүкенде 8 түрлі букет жасап ала алады екен. Құрметті көрермен, осыменен қайталанбайтын және қайталанатын комбинаторикалық элементтерге байланысты кезекті алғашқы 9 есептің шығарылу жолы бүгін 3-ші видеода салынып отыр. Пайдалы деп тапсаңыздар, онда каналға тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Хош, сау болыңыздар.